Алашым. Елімнің болса қарты бар, асқарлы таудай дәрті бар. Үлкенді сыйлап құрметтеу, қазақтың ата салты бар. Ей, қазақтың ата салты бар. Болсыншы аман атамыз, болсыншы аман апамыз, тілеген дайым жақсылық, болсыншы қабыл батаңыз. Армысың абзал ағалар, ағалар жарқын жағалар, сендердей асыл болмаса, біздерді кімдер бағалар. Армысың ерке жеңгелер, жеңгелер үйге өң берер, береке байлық бастауы, сендерге кім бар тең берер, сендерге кім бар тең берер. Армысың құрбы құрдастар, сыр мінез сырлы сырластар, сендердей сері болмаса, тамаша тойды кім бастар. Ассалаумағалейкум, қазаны қайнаған, ажары жайнаған, ұрпағының қызығын ұлы той ғып тойлаған, берекелі әулеттің мерекелі дастарханына қош келдіңіздер. Жүздеріңнен көрем шатты қарайды, болсын солай әрбір күнің әр айын. Тойларыңыз құтты болсын, халайық. Тойларыңыз құтты болсын, ағайын. Арма тойға жиылған қауым. Беу қыздар жігіттер деймін де. Тыңдап тұрмыз. Біздің жігіт осал жердің жігіті емес. Беуде, Білсеңіздер, ханзадалардың өзіндей, ананы қара. бекзадалардың көзіндей, Пашыркын. нағыз жігіттің серісі емес пе, а? Жа, жа, жігітім, тоқтай тұр. Мақтауына жол болсын. Ел мақтаған қызды қыз жақтаған деген. Еу, шіркін. Жігіттеріңіз сондай мақтауға тұрарлық болса, мына жиналған дүйім жұртқа таныстырып жібер. Солай емес пе, ағайын? Ендеше, ардақты ағайын, құрметті қонақтар, әкеден өсиет алған, анадан қасиет қонған, ардақтаған еліші, қыпшақтардың серісі, теңімді таптым, жұлдызымды жақтым деп отырған Нұрмұхаммед ұлдарыңызды қарсы алыңыздар. Қошеметтеріңіз алдарыңызда Нұрмұхаммед ұлдарыңыз. Өзгелерден дара туған, өр намыстан жаратылған, бабасының батырлығы қанмен бойға таратылған. Алатаудай Алашымның Қаратаудай баласымын, қастерлі Алашымның Беуде! қорғаймын бар асылын, намысын қолдан бермес қазақтың баласымын, қастерлі Алашымның қорғаймын бар асылын, намысын қолдан бермес қазақтың баласымын. Ә, бәрекелді, бәрекелді. Жігіттеріңіз нағыз серінің өзі екен. Олай болса, жігітке тағар сын жоқ. Бірақ біздің қызда да мін жоқ, ағайын. Қыз жібектің өзіндей, баян сұлудың көзіндей, Айханның кемеңгерлігі дарыған аяулы ақжан қыздарыңызды қарсы алыңыздар. Қошеметтеріңіз болсын, құрметті қонақтар, алдарыңызда айдай сұлу ақ келіндеріңіз келеді, той құтты болсын. Үкілі кәмшат, бүрмелі көйлек, тұрғандай өзі қимылсыз билеп, аяқтан шашы төгіліп жерге. Құрметті қонақтар, қандай тамаша. Ал ендеше, ардақты ағайын, біз қазақ деген аттан құласақ та салттан құламаған қазақпыз. Ата дәстүр салты бойынша беташар рәсімін өткізуге рұқсат етіңіздер. Ендеше, алдарыңызда өнердің өрінде, сахнаның төрінде жүрған Бекарыс ұлдарыңызды шақырамыз. Қошеметтеріңіз. Ал ассалаумағалейкум, қадірлі ағайындар! Мынау ақ келін, бақ келіндеріңіздің бетін қазақтың қасиетті домбырасыменен ашып беруге рұқсат етіңіздер. Алла деп аузымызға сөзді аламыз ау, өлеңмен жиын тойда қозғаламыз. Қолыма домбыра алып жүргеннен соң, қайда да қуанышқа кез боламыз. Ағайын, алдарыңа келіп тұрған Бекарыс Көштай деген үгәгәй өз балаңыз ай. Ендеше сәлемімді беріп тұрмын ау, қолдар деп ағайынға сеніп тұрмын. Бір едім әулет адай туып өскен, өкілі домбыралы бөрік тұлдың. Бетпай баязыңнан бата алған соң, өнердің майданына еніп кірдім. Ал енді тойларыңа шашу шашып, қыпшақтар, той құтты бол ендеше, келіп тұрмын ай. Ай, жиналып халқым құралса, сөйленіп бізге ұйғарса, бұл тойдың көркін айтайын ей, той болады дегеннен халыққа хабар таратқан ей, ат жүйрігін жаратқан. Әшекейлеп жасантып отауды тігіп, аяқ жапқан, байрақты тігіп, ат шапқан ей, жыршысы болса жырлатып, аламан басын құрлатып ей, жақсыларға тыңдатқан. Той адамның қазынасы ей, жұптанып неке қиылған, хақ бұйрығы деген бар ей, құлақ қойсаңдар келістеу. Адам ата жұптанып ей, Хауа анау алғанда, Исраилдай, Мәкәйлей некесін қиған періштең. Келінжан, қош келдіңіз айқын ауылыма, әкелдің сән салтанат қауымыңа. Бақыт тілеп баянды дос жарандар отыр міне жиналып ай, халығың ай. Жатырқанба, жас келін, жасқанбағын, жақындатпа, жолатпа басыңа мұң. Болашаққа тұп тура апаратын аттадың ау алдыңдағы ай, асыладым. Алдыңдағы аттаған шыңың барда, соған жетпей жүректе тыным бар ма? Бөтен үйге пенде боп ену емес, келін болу, үй болу ай ұғынғанға. Жаны жайсаң, көңілі пәк, асқақ ару, ана болу арманың ай, асқаралы. Жұбай болу, жар сүю, бәрі бәрі келін болған күніңнен ай басталады ау. Келін болған күндер несін алса, кемпірлердің көздерінен айқай, ай, жастамады яридадай яридадай ай. Ахым келінжан, дархандығы дәнге толы жеріңнің, жайсаңдығы әнге толы еліңнің. Шабыттана шалықтау көңілдің, соның бәрі шапағат ау келіннің. Алғысын ал ата ана ағаның, келінмін деп жасы көрме қарағым. Ал келінжан, ақ отауға аттаған құтты болсын айқай, ай ей, қадамың ей, яридадай яридадай. Ал Келінжан, ендеше сәлеміңді ала кел, бақытыңды ала кел. Жұмсай берсе бара бер, қал десе кел қала бер. Мен де келдім бабыма, сәлеміңді, сәлеміңді сала бер. Оу, ағайын. Ау, ағайын, бір тойға келген адам құсап қиқулап, шулап отырсаңыздар. Ал тағы бір көрейік. Оу, ағайын. Ал ағайын, ағайын, бір кәдеңе жарайын. Бетін ашып келіннің көрімдігін алайын. Бермен қарай келіңіз, жас келінді көріңіз. Алып келген келінді, келінді, Нұрмұхамед, Нұрмұхамед еріңіз. Шайын берсең мәз болар, жайма шуақ жаз болар. Құрақ ұшып келінге кеудесіне саз толар. Жақсылыққа жуысқан, көңіліңді ұғысқан. Келіп отыр осында алыс жақын туысқан. Туыстарға жағыңыз, көңілдерін табыңыз. Сыйласаңыз туысты, келін сіздің бағыңыз. Туыстарға, туыстарға бір сәлем. Осылай деп осы әулеттің өз жұрты, үлкен ағайын туыстары, Нағима апамыз бастаған, Күлән жеңгей қостаған, Серік, Баян, Әйгерім, Айжан, Сержан, Роза, Олжас, Ақбөпе, Дәурен, Болат, Роза, Еркен, Зарина, Әлмұхаммед, Зарлық, Арай, Серік, Гүлзира, Жанар, Рамазан, Қарлығаш, Қайырбай, Айнаш, Азамат, Айнаш, Батыр, Әсел, Тамерлан, Анел, Диана, Сәбит, Майра есімді барша туысқандарға, туғандарға бір сәлем келді. Әулетіміздің өз жұрты ортаға билеп билеп келіңіздер, ардақты ағайын. Той қуаныштарыңыз құтты болсын, ақ келдеріңіз құтты болсын, ардақты ағайын. Рахмет. Ал атаңызды айтайын, енеңізді айтайын, балаға деген ықыласын санаға салып байқайын. Туғанында қуанған, дүние малын бұланған, аман болса екен деп Алладан медет сұранған. Мектепке бермей жасыңда танытып қула білдірген, әкеңдей қамқор қамқоршың табылмас мынау дүниеден. Ей, 9 ай 10 күн көтерген, мехнат тартқан төтеннен еңбегіңді етілген, зиярат етіп әу табынсаң кем емес құбыла мекеннен. Ал келінжан, ендеше ата-енең ей сәлем ет, сәлеміңді ал әлем ет. Осылай деп атасы Берік, енесі Сұлушаш деген ата енесіне тамаша бір сәлем, бір емес мың сәлем деп қояйық. Ал ардақты ағайын, алдарыңызда бүгінгі тойымыздың той иелері Берік ағамыз бен Сұлушаш анамызға, ардақты ағайын, қошеметтеріңіз болсын! Осында келді бүгін нағашыларым, жігіттің нағашы мен бағашылар. Келінжан бәрінен де танып алғын, ішінде сарасы бар, данасы бар. Сыйласаң нағашыңды құрмет тұтып, отауыңның келінжан бағашылар. Жарыңа айтқан болсаң сүйем деген, туыстарға Басыңды ием деген қосылып нағашыға келіп отыр, тағы да туыстарың үгәгәй жиен деген ай. Ал келін жанау, ал келін жанау, нағашы жиендерге сәлемді сал келін жанай деп нағашылар мен жиендер, түп нағашылар, Берік ағамыздың нағашылары Совет, Балқия, Нақия, Темірболат, Сәуле, Асхат, Алма, Мира, Руслан, Мая, Қазбек, Әсия, Зәукен, Асқар, Есімжан, Қарлығаш, Ернұр, Арай, Азамат, Тілеужан, Арман, Алмагүл, Арман, Динара, Әлия, Әмір есім түп нағашылар және де Нұрмахаметтің өз нағашылары Серік, Күләш, Рымаш, Тәуекел, Тоғжан, Таңғажарық, Раушан, Жарас, Айгүл, Жомарт, Ғалия, Айсұлу, Бауыржан, Гүлбаршын, Талғат, Динара, Марат, Алмагүл, Ерназар, Гүлбақыт, Қуандық, Марал, Жандос, Айнура, Қуаныш, Махаббат, Рүстем, Динара, Мирас, Даниял, Айбек, Әйгерім, Дәулетхан, Мадина, Нұрсұлтан, Нұрсұлу етімді нағашылар және де жиендер Нағима, Жанбатыр, Сұлуша, Сырлыбай, Әсия, Айша, Шоқан, Сағынтай, Ерлан, Гүлмира, Ағлан, Бәтима, Әмірхан, Ләззат, Темірхан, Бибігүл, Мұрат, Ақерке, Фая, Дәурен, Толқын есімді нағашылар мен жиендер қауымы. Ортада Берік ағамыздың барша нағашылары және де Нұрмұхаммедтің нағашылары. Ортаға билеп билеп келіңіздер, ардақты ағайын. Той құтты болсын. Келер ме деп қараймын, бақытты бол өмірде, арманым менің. Ай, бәрекелді. Рахмет. Құда деген халық бар, келін бәрін танып қал. Оларға да жақсылап бір-бір сәлем салып қал. Туыстарың мынаған келіп отыр құдалар. Құдаларға, құдаларға бір сәлем. Осы әулеттің сарысүйек құдалары Камила, Сейітқасым, Гүлжан, Жұмат, Айман, Бақытбек, Гүлнар, Серікқали, Раушан, Сернияз, Жеңіскүл, Маржан есімді ескі де есті құдаларға бір сәлем келінжан. Әулетіміздің барша ескі құдалар, генерал құдалар, ортаға аға билеп билеп өтіңіздер. Өмірімнің бақыт тұрағы, мен өзіңді таңдадым. Қосып құдай теңіздегі көңілімнің шаттық әні алып ұшты. Келіп отқан достары, Құдай басын қосқаны, қуанышты бөлісіп, ашық болып аспаны. Дос жаранға сәлем сал, қоя тұрып басқаны. Достар сенің сыйласың, көңіліңді қимасын. Дос жаранға, дос жаранға бір сәлем. Осылай деп барша достар, той иелерінің достары, әріптестері Рахымжан аға, Ғалия апа бастаған, Хабзат аға, Бақыт апа бастаған, Серік, Тоқтар, Шынар, Ағыбай, Нәписа, Балтабай, Ләйла, Аман, Гүлжан, Қанат, Гүлнәз, Талғат, Шынар, Ерғалы, Роза, Раухат, Қанат, Алтынай, Хамидолла, Бәтима, Амангелді, Бибінұр, Бауыржан, Гаухар, Төлеген, Мира, Қуандық, Балғайша, Балжан, Майгүл, Кенжебек, Гүлнар, Ләззат есімді достар, дос жарандар және де Нұрмұхамедтің әріптестері мен достары Ләззат Қыдырбековна бастаған Әділбек, Ербол, Еркебұлан, Диас, Рахима, Ізбасар, Жанар есімді әріптестер және де достар Сердолла, Назгүл, Сұлтан, Айнұр, Арманбек, Дәрия, Жаннұр, Ұлдана, Әлшер, Жанаргүл, Жандос, Әсел, Елдар, Темірлан, Камила, Көбей, Шерхан, Назым, Әлнұр, Шалқар, Бексұлтан, Гүлжамал, Әселя, Нұрбек есімді дос жарандарға бір сәлем. Ай, бәрекелді, ардақты ағайын, ортада Берік ағамыз бен Сұлушаш анамыздың барша достары, әріптестері, Нұрмұхаммедтің әріптестері, достары, группаластары. Келіңіздер ортаға, билеп билеп өтіңіздер. Ақ келіннің көрімдігін беріңіздер, ардақты ағайын. Той қуаныштарыңыз құтты болсын. Ендеше, ардақты ағайын, ақ келіннің бетін ашу үшін ортаға аяулы ақ жаулықты анамыз шақырамыз. Қазақтың киелі қара домбырасымен ақ келіннің бетін ашуға рұқсат етіңіздер, қошеметтеріңіз. Ал, Сұлушаш ана, келіңіз. Келдіңіздің бетін қазақтың қара домбырасымен ашыңыз. Иә, бісміллә деп маңдайынан сүйіп, таңдайына түкіріп қойыңыз. Ардақты ағайын, сіздердің ду қол қошеметтеріңізбен, әрине. Салды ғой бұрынғының біздің үйге. Ғалима анамыздан арнайы шашулар бар екен, келіңіздер, шашудан қабыл алыңыздар. Еу, шіркін. Ағарып тұр, әнекей, шымылдығы. Шашудан қабыл алыңыз, ардақты ағайын. Сіздерге де осындай той жұғысты болсын. Үйленбеген ұлдарыңыз болса, үйленсін. Қыздарыңыз болса, тұрмысқа шықсын деген ниетпен осындай шашудан қабыл алыңыздар, ардақты ағайын. Ай, бәрекелді. Жүзіңді жасырғанда қандай ғана сезімде болдың екен, ақ шымылдық алдынан ашылғанда? Рахмет. Және де осы беташардан түскен қаражаттар, ардақты ағайын, екі жастың өміріне кішкене де бір көмек болсын деген ниетпен бүгінгі тойымыздың той иелері Берік ағамыз бен Сұлушаш анамызға табыстауға рұқсат етіңіздер. Ал, аға, ақ келіндеріңіз құтты болсын, ұлдарыңыз бақытты болсын. Ай, бәрекелді. Ендеше, ардақты ағайын, Нұрмұхамед ұлдарыңыздың өзінің аналарына деп әкелген гүл шоғы бар екен, соны табыстауға рұқсат етіңіздер, қошеметтеріңіз. Анамыз қайда екен? Келіңіз, ана. Мерекелеріңіз құтты болсын. Ай, бәрекелді, қандай тамаша. Нұрмұхамед ұлдарыңыз өзінің анасына және де жарының анасына арнайы 8 наурыз халықаралық әйелдер күні мерекесімен құттықтап келіп жатыр. Бір қошеметтеп қойыңыздар, ардақты ағайын. Рахмет. Ендеше келесі кезекте неке қию рәсіміне береміз. Қайырлы күн, құрметті бүгінгі қуанышқа жиналған қонақтар. Бүгінгі салтанатты түрде неке тіркеу рәсімін ашық деп жариялаймын. Біріңіздің аялап өсірген қыздарыңыз, біріңіздің айбарлы ұл балаңыз бүгін міне шаңырақ көтергелі отыр. Олай болса, қошеметпен, құрметпен, бүгінгі салтанат иелері, күйеу жігіт Сағадат Нұрмұхамед Берікұлы мен қалыңдық Тынымбай Ақжан Жұбан қызын ортаға шақырамыз. Өмір тойы, көңіл тойы, үйлену. Үйлену бұл мәңгі көктем күйгену. Жаңотаудың қабырғасы қаланып, дүниеге тағы да бір үй келу. Қымбатты қалыңдық пен күйеу жігіт. Бүгін сіздер үшін сезім мен сезім үйлесіп, сүйген жүректің қосылған күні. Осындай маңызды да бақытты сәтте өздеріңізге бірнеше сауал қоюға рұқсат етіңіздер. Құрметті қалыңдық Ақжан ханым, сіз Нұрмұхамедке адал жар болам, махаббатты мәңгілікке сақтаймын, ортақ ұрпақ өсіріп, бірге тәрбиелеймін, Өмірдің ащысын да, тұщысын да бірге көремін деп шешім қабылдаған екенсіз. Бүгін міне қос ата-анаңыздың, туған туыс, дос жарандарыңыздың алдында сол шешіміңізді растайсыз ба? Иә. Растаймын дейді, қошеметтеп қояйық, ағайын. Құрметті күйеу жігіт Нұрмұхамед мырза, сіз Ақжанға өмірлік серік болам, алақанымда аялаймын, еркелетемін, өмірдің ащысын да, тұщысын да Ақжанмен бірге көремін деп шешім қабылдаған екенсіз. Бүгін міне қос ата-анаңыздың, туған туыс, дос жарандарыңыздың алдында сол шешіміңізді растайсыз ба? Иә, растаймын. Растаймын дейді, қошеметтеп қояйық, ағайын. Сезім мен сенімнен құрылған некелеріңіздің заңды екенін растау үшін қол қойып бекітулеріңізді сұраймын. Алғашқы қол қою рәсімі күйеу жігітке беріледі. Қалыңдық. Бәрекелді. Неке қиған жүзікті тек сәндік үшін тақпайды, неке қиған жүзік қос жүректі мәңгі бірге сақтайды. Тек қана жүзіктеріңізбен емес, жүректеріңізбен бірге болыңыздар. Олай болса, неке жүзіктеріңізбен алмасуларыңызды өтінемін. Бақыттымын өзіңмен, сүйем ыстық сезіммен, жүрегімнің иесі, жүрегімнің иесі. Бәрекелді. Бүгін міне наурыз айының 9-шы жұлдызы, 2024 жыл. Сіздерді заңды түрде, салтанатты түрде ерлі зайыптылар деп шын жүректен құттықтаймыз. Құрған шаңырақтарыңыз кең, терезелеріңіз тең, үбірлі шүбірлі болыңыздар. Отбасының отағасы ретінде Нұрмұхамед мырза, сізге ең алғашқы отбасылық төлқұжат, неке қию куәлігін табыстауға рұқсат етіңіздер. Жас өмір жандарыңа көрік болсын, әр күні жаңа бақыт келіп қонсын. Қосылған екеуіңнің махаббатың гүлдей нәзік, болаттай берік болсын. Бақытты болыңыздар. Естелікке суретке түсіп алсаңыздар болады. Түзу ұшқан бау-бақшасы бітімді, келешегі күтімді, баурайынан бағы қойнауынан құты кетпеген, түгін тартсаң майы шығатын, асан қайғы желмаясымен желіп жүріп іздеген, жердің жәннәті, жердің кіндігі, ақ жайықтың етегінен, көңіл шіркіннің көркемінде, әсем қала Атыраудан келген, Жылой облысынан келген құдаларымызды баршамыз орнымыздан тік тұрып, шапалақты көп соғып, айқайменен ат мінгізіп, шапалақпен шапан кигізіп, той төріне қарсы алайық. Қошеметтеріңіз. Той төрінде жаңа құдалар. Батырлар елі, кіші жүздің балалары келеді. Айқай шу қайда? Еу шіркін, әне, қайда? Жанып тұрған жұлдызсың, құлпырған сен құндысың, қатар туған елігім келіні бол сенбісің. Құда болып қайтайық, жиналдың маңайын, көкпар тартып, жан батып, ауылында аунап жатып, бір марқайып қалайық. Бәрін жақсы ұғамыз, біз бұрыннан құдамыз, ілгеріден біргеміз, ажырамай іргеміз, ойнайық та күлейік, құда болып жүрейік. Айхо, құда болып, құда болып, құда болып жүрейік. Айхо, құда болып, құда болып, құда болып жүрейік. Ал құдалар, қош келдіңіздер. Төрден алған орындарыңыз әрқашан төрде қала берсін. Құдалықтарыңыз мың жылдық болсын, ағайын. Қандай тамаша бұл құдалықтарыңыз тарихта қалған Құнанбай қарт пен Алшынбай бабамыздың құдалығындай құдалық болсын. Ендеше ардақты ағайын, Нұрмұхамед ұлдарыңыздың өзінің анасына деп әкелген гүл шоғы бар екен, соны табыстауға рұқсат етіңіздер. Қанеке қошеметтеріңіз. Рахмет. Жастарға сезімнің ақтығын, көңілдің пәктігін, жылулы отбасыларына сәбидің шаттығын тілейміз. Өркенді болсын, өмірлі болсын, әрқашанда осылай бақытты болсын. Ендеше әсем әуеннің ырғағымен екі жасты той төріне шығарып салайық. Тойларыңыз құтты болсын! Айналайын қарағым, қал жақсымай ақ қой. Сала берме көзіңді әр жақсыға қалаулымай. Сала берсең көзіңді әр жақсыға ақ қой. Бәрі жақсы көрінер алғашқыда қалаулымай. Жүгіріп шықтым белеске, белес жақын емес пе? Осы отырған отырыс бір ғанибет емес пе? Алматы мен Қоғалай, әркім көңіл жоғарай. Аса байлық не керек, денсаулық болса болған ай. Тойларыңыз құтты болсын! Бәрекелді. Тұран салт дәстүр театры. Ал қадірменді қонақтар, ардақты ағайындар, тойымыздың төрінде жадырап жайнап отырған жаңа құда-құдағиларға бір арнайы шапалақ ұрып қояйықшы, қошемет білдіріп қойыңыздар. Құдалықтарыңыз мәңгілік болсын. Және де бүгінгі қуаныштың, бүгінгі тойдың басты себепкерлері Нұрмұхаммед пен Ақжанға бір жақсылап шапалақ ұрып қояйық. Екі жас бақытты болсын. Бәрекелді, тамаша. Ал, рұқсат болса, құттырдарыңызға жайғасаңыздар. Берік мырза мен Сұлушаш ханымның жайылып жатқан ақ дастарханы сіздердің құрметтеріңізге шырындардан, сусындардан астан алып отырыңыздар, ардақты ағайындар. Енді рұқсат болса, бүгінгі тамаша тойымызды ыстық ықылас, жылы лебізбен бастайық. Бүгінгі тойдың алғашқы тілегі ретінде әулеттің үлкендер қауымы, ағайын туыстар қауымын шақыратын боламыз. Күлән жеңгейіміз және де Нағима апайымыз, Серік, Баян, Әйгерім, Айжан, Сержан, Роза, Олжас, Ақбөпе, Дәурен, Болат, Роза, Еркен, Зарина, Әлмұхаммед, Зарлық, Арай, Серік, Гүлзира, Жанар, Рамазан, Қарлығаш, Қайырбай, Айнаш, Азамат, Айнаш, Батыр, Әсел, Темірлан, Анель, Диас, Сәбит және де Майра атты әулеттің үлкендерін ыстық ықылас алаңына билетіп шақырайық. Бүгінгі тойдың алғашқы тілегі. Ал кеттік ал. Ай, шіркін ай. Билеп шығайық. Ай, шіркін ай. Құлпырғанда қыздар гүл-гүл, қорғалмаңдар жігіт дүл-дүл. Думанында жастық шақтың, Сайрағандай өңкей бұлбұл. Арманың айдай алтын тұғыр. Жеткізер ме майда қыбыр-қыбыр. Қолашыңды жайда кең әлемге. Ұмтыла бер алға бірге жүгір. Ай-хай күйдің үні күмбір-күмбір. Тамаша. Ал енді рұқсат болса, мына тойдың басында өздеріңізбен келісіп алайық. Ортаға тілекке ниетке шыққан кезде сіздерден үлкен өтініш, сәл ғана тыныштық сақтап, бір-бірімізге құрмет білдіріп, назарларыңызды ортаға бұрып, бүгінгі қуанышқа деген тілек тыңдайық, ниет тыңдайық. Ал қош келіпсіздер. Той құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Рұқсат етсеңіздер, микрофон тізгін үлкендерімізден бастайық. Иә, жеңгейімізден бастаймыз ба? Үлкеніміз қай жақ? Тамаша. Ал, сәл ғана сабыр сақтайық, ардақты ағайындар. Назарларыңыз ортада болсын. Мінекей. Ассалаумағалейкум, құрметті тойшыл қауым. Төрімізді алған мынау сонау Атырау Жылыойдан келген Мұхит құда бастап келген құда құдағиларымыз, қош келдіңіздер. Бүгін мынау біздің әулетімізде ақ түйенің қарны жарылып дегендей осындай үлкен қуанышқа ағайын туыстарды жақын алыстан жинап отырмыз. Сондай жайымыз бар. Осы Ақмола жерінде, Қараөткел, Тайтөбе жерінде дегендей, кезінде осы ата қоныстарымыз Қара Қыпшақ Қобыландының ұрпақтары мекендеген. Осы жерде енді осы алдыңызда отырған, шыққан осы біздің ағайын Қыпшақ әулетінен дегенде ең жақын туыстар. Енді біразы келе алмады, енді осы топтап келгендері осы. Ең алдымен енді осы жерде анамыздың орнында міне Нағима деген нағашы апамыз бар, сол кісі бастап ары қарай осы туысқандарымыз өз тілектерін білдіре береді. Қадірлі қауым, міне біз Атырауға барып танысып құдадармен, иә, келінді көріп өзіміз мәз болып келдік. Өте жақсы болды, олар бізді қарсы алды деген сияқты жақсы. Ал бүгін біздің тойымыз құтты болсын. Көптен тосқан мына Нұрмұхамед пен Ақжан бүгін тойы құтты болсын. Ал енді бүгін бәрі заңды болып отыр. Заңды некелерің құтты болсын. Жақсы шаңырақтарың биік болсын да, ашық та болсын, жарық та болсын. Бәрі сол бағана айтып отыр ғой, неке қандай болу керек, келін қандай болу керек, күйеу қандай болу керек, соның бәрін орындау керек. Жақсы тұрмысы сонда ғана жақсы тұрмыстарың болады. Ал енді бақытты болыңдар. Құдай қосқан екеулеріңді енді ешкім сендерді айырмайды да, осылай мәңгілік боласыңдар. Күйеу мен келін бізге бірге болады. Ал енді осы отырған құдадарға өте ризамыз. Сондай қызымызды сондай ақылды, өзі әдемі, барлық жағынан жақсы деп ойлаймын. Енді жұмыс өмірлері де жақсы болады. Ал енді осы отырған қауымға денсаулық, амандық тілеймін. Осындай той әр үйде бола берсін, жұғысты болсын. Иә, мына ұлы жылы ұлысты болады деген сияқты, бәріне жақсылық болсын. Келесі мынау тілекті осы әулеттің үлкен жеңгеміз Күләнтан жеңгеге береміз. Той деген құтты болсын, жастар деген үлкен бақытты өмір деген өмірде болсын. Осы қазір келген адамдар бәрі де осы куә болып жатыр. Сізгелерге өте жастар құтты жақсы өмір деген өмірді махаббат, үлкен махаббатпен болып осындай бәрі келді, бәрі куә. Сондықтан бізге деген де бір енді бақытты болыңдар. Көкшетаудан келген біздің ағайындардың үлкені мына жерде Сәбиттің ұрпағы Серік пен Гүлзайра. Ассалаумағалейкум, ағайын туыстар, құда құдағилар. Мына екі ел құда болып жатыр. Адай елі мен Қыпшақ елі. Бақытты болсын тойларымыз. Екі жас бақытты болсын, өмірлі сүбірлі болсын. Барлық жақсылықтарды тілеймін. Осы өткен мереке құтты болсын мына аруларымыз, аналарымызға. Ал, құрметті ағайын, бүгін жаңа ақ түйенің қарны жарылған күн деп айтқандай, біздің Қыпшақ әулетінде Бекеңнің Сұлуша шабысының үйіне аппақ ару аққу келіп қонып жатыр. Алысты жақындатқан қыздан айналайын деген келінжан алысты жақындататын, жақынды одан сайын бір-біріне қосатын сенсің. Бір ұлы ғалымнан, ғұламадан сұраған екен. Сен бақыттысың ба деген. Я, мен бақыттымын. Мен өмірге келгеніме бақыттымын деген. Сондықтан енді мен баламның атын айтпаймын, өйткені менің баламның аты атамның аты. Сондықтан мен балама кішкентай кезінен ата дегем. Үлкен ата бол, бәйбіше бол. Сол өмірге әкелген екі жақтың ата-анасын сыйласаңдар, бәрі алдыңа келеді. Сондықтан бақыт тілеймін, биік шаңырақ тілеймін, берік босаға тілеймін, үбірлі, шүбірлі болыңыздар. Той тойға ұлассын. Түгел бабамыздан, атамыздың зайыр баласы осындағы Рамазан мен Қарлығаш. Берік, Сұлушаш, мына беріп жатқан тойларың құтты болсын, екі жас бақытты болсын, екі жаққа сыйлымды болсын. Дөкей үбірлі, шүбірлі семья болсын, достарының алды болсын, тек жақсылық, амандық болсын, аспанымызды ашық қойып, отанымыз тыныш болсын. Осы отырған барлықтарыңа зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Екібастұздан келген ініміз Қайырбай Айнаш. Құрметті қауым, міне осындай дөкей әдемі тойханада той болып жатыр. Мына біздің Берік ағамыз бен Сұлушаш жеңгеміздің балалары үйленіп, екі жас бақытты болсын, әрдайым сіздерді қуанта берсін. Барлықтарыңызға тілейтін денсаулық, осындай той думан әрбір отбасында бола берсін. Рахмет. Ағасы Сержан мен Роза жеңгесі айтады. Ассалауму алейкум. Міне бүгін жақсы той болып жатыр. Бауырыңыз Нұрмұхамед үйленіп деген сияқты шаңырақ күйіп жатыр. Сол біздің әулетіміз келін түсіріп жатыр. Өмірлері бақытты болсын, шаңырақтар биік болсын, іші заңға толсын, сырты малға толсын. Құда мың жылдық, құдалардың арасында тұлпар жүрсін, той думандарда кездесейік, қазақ елі көбейсін. Сол Берік пен Сұлушашқа енді міне тілейтіндеріміз сол мынау тойдан құтты болсын, жастар бақытты болсын. Аға балалары мына жерде Азамат, Темірлан. Ассалаумағалейкум, той құтты болсын. Я одно пожелаю, Берик аға, чтобы вы увидели своих правнуков, а они увидели своих правнуков. Бақытты болыңдар. Хотел бы поздравить вас с таким замечательным днем. На самом деле, в первую очередь, я желаю вам быть в гармонии с собой, чувствовать друг друга, всегда поддерживать. Когда рядом правильный человек, я считаю, можно достичь любого, в принципе. Поэтому мечтайте о большом, пусть все ваши цели достигаются. Ну и, наверное, в первую очередь здоровья всем нам, чтобы все были рядом и чтобы было мирное небо над головой, чтобы у нас была возможность планировать, идти как-то вперед и ставить такие великие, грандиозные цели. Поздравляю еще раз. Майра. Майра пас. Неке Берік Сұлушаш бүгін мынау Нұрмұхамедтен Ақжанның тойы құтты болсын. Енді той деген жақсы. Мына құда құдағилар келіп атқан. Ол кісілердің де сапарлары оң боп, құтты болсын жол. Сол енді екі бала бақытты боп, жақсы үлгілі семья болып, сәбилері көп болсын. Немере шөбере көре беріңіздер. Сол қуанып, жақсылық бола берсін. Сол отырған кісілерге бәріне де осындай той енді жұғысты болсын. Енді құдаларды құдайдай енді сыйлаймыз. Но құдай деген мың жылдық солай ғой, жақсы. Енді бақытты болсын деп тілейміз. Құрметті қонақтар, былай назарларыңызды енді кішкене аударыңыздар бері қарай. Өйткені енді бұл осында айтпағанда қашан айтатын бір жастар бар. Сондықтан да кішкене бір минут кішкене назарларыңызды. Нұрмұхамедтің ағасы Дәурен, әпкесі Айгерім, Зариналар. Әлмұхамед қосылады. Нұрмұхамед, Ақжан, мен сіздерді осындай бір өте қуанышты мерекелеріңмен құттықтаймын. Отауларың берік болсын, өмірлерің махаббат пен бақытқа толы болсын. Осындай дастархан тек қана жақсылыққа жайыла берсін, тойларың тойға ұласа берсін. Нұрмұхамед, Ақжан, үйлену тойларың құтты болсын. Тілейтінім бақытты болыңдар ең бастысы. Ата-аналарына денсаулық, себебі ата-аналарың қасында болса, сендер де мәңгі жас боласыңдар, көңіл күйлерің әрқашанда жақсы болады деген үміттеміз. Нәзіктік, сыйластық, махаббат, бір-бірлеріңді қолдап, бақытты өмір сүріңдер. Құттықтаймын. Нұрмұхамед, Ақжан, осы той өте жақсы өтсін. Иә, сізге тек қана бақыт тілеймін. Аман болыңыз. Нұрмұхамед әлі үлкен азамат. Сол үлкен шаңырақ қосыңыз. Иә. Ал, Нұрмұхамед, сенде, Ақжан, сендерді құттықтаймын бүгінгі тоймен. Сендердің отбасыларынан, жаңа құрған отбасыларынан бақ кетпесін, және де сен, Нұрмұхамед, қасындағы арқа сүйер достарың көп болсын. Соны тілеймін саған. Бәрекелді. Қалғанымыз қосыламыз ба? Миллион, миллион, миллион қол қайда? Шапалақ, қошемет қаттырақ болмай ма? Тамаша. Я, бүгінгі тойдың алғашқы тілегі әулеттің үлкендері. Көп-көп рахмет. Тойларыңыз той қаласын. Ендеше бүгінгі қуаныштан, бүгін тойдан бір естелік фотосы болсын, иә? Келіңіздер, жақын тұра қалыңыздар. Фото на память. Аспанда жүрегіміз сырласқан, құпиясын сыр сандығын кімге ашқан? Бір сәт кезігіп, сағынғаным сезіліп, әуеніңе салшы қалқам кетейінші, ей езіліп. Тамаша, ал бүгінгі қуаныштың алғашқы ақ тілегі ақтарылды. Қадірменді қонақтар, ардақты ағайындар, тамаша тілектен кейін бүгінгі тойдың ұлттық асы, үлкен асы, етіміз дайын екен. Қазір сіздердің орталарыңызға Павлодар, Керекудің шөбін жеген, Баян ауылдың шыршасын жеген, Атыраудың суын ішкен, доңызбен бірге жайылмаған етінен майда-майда витаминдер жойылмаған. Бұрын соңды сіздерде басқа мейманға қойылмаған жылқының етін тарту етеміз. Ендеше ұлттық ас, ет қарсылай. Ет жейсіңдер ме? Мінекей, ұлттық асымыз, үлкен асымыз, ет алдарыңызға келді. Мына ас келген кезде алқымнан алғандай болмай, қадірменді қонақтар, сіздердің құрметтеріңізге 5-10 минуттық үзіліс жариялап алайық. Ет жебептеп, жақсылыққа беттеп отырыңыздар, астарыңыз дәмді болсын. Тойымызды санаулы минуттардан соң жалғастыратын боламыз. Әзірге алаңдамай астан алып отырыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын. Бәрекелді. Тамаша, ал астан алып отырыңыздар. Енді рұқсат болса, біз қуанышымызды одан ары қарай жалғастырайық. Сіздердің құрметтеріңізге елордамыздың мың бұралған би ұжымы, арулар би ұжымының арулары өз өнерлерін тарту етсін. Қабыл алыңыздар. Арулар. Арулар би ұжымы. Everybody get up. Бәрекелді. Жалпы бүгінгі қуанышқа Берік ағамызды, Берік мырзаны сыйлап келгендер бар ма? Бір айқайлап шулап қояйықшы. Тамаша. Сұлушаш ханым сыйлап келгендер бар ма? Сұлушаш больше секілді ғой че-то. Берік аға! Тамаша, Сұлушаш ханым! Той иелері, тойлар той қаласын деп бір шапалақ ұрайық. Қошемет білдіріп қойыңыздар. Бәрекелді, тамаша. Осындай керемет көңіл күйде біз келесі ыстық ықылас алаңына ескі құдалар, байырғы құда құдағилар, жалпы айтқанда осы әулеттің генерал құда құдағиларын ортаға шақыратын боламыз. Камиля және де Сейітқалым Гүлжан, Жұмат Айжан, Бақытбек Гүлнар, Серікқали Раушан, Шернияз Жеңіскүл Маржан. Құда құдағилар, ортаға билеп шығайық. Ал кеттік, ал. Және де Жанат Ләззат. Ой, шіркін ай. Әзіл шипасын, генерал құда құдағилар, ем болып өмір сыйласын. Көңілсіз жүрген жандардай күлкіден езу жимасын. Күлкі витамин, көңіл көтерер, кейде күлмейді ау. Шапалақ қайда, поддержка қайда? Шаттық қой, шыңға жетер. Күліп жүріңдер, ойнап күліңдер. Керемет, тамаша. Не деген энергетика, не деген би. Ал құрметті құда құдағилар, қош келіпсіздер. Алтын уақыттарыңызды қиып келгендеріңізге мың алғыс, расымен де. Я, рұқсат болса, тілегіміз, ниетіміз бір, төрт-бесеуіміз сөйлеп, қалғанымыз қосылсақ, нұр үстіне нұр болар еді. Ал, ардақты ағайындар, сәл ғана сабыр сақтап, назарларыңызды ортаға бұрыңыздар, тілек тыңдайық. Микрофон тізгінін үлкенімізден бастаймыз ба? Тамаша, я, рұқсат болса, құда, өзіңізге ұсынайық, мінекей. Құда құдағилар, иә, бәрі аман болыңдар. Екі жас бақытты болсын. Иә, аспандар ашық болсын. Шүбірлі, мүбірлі көп бала болсын орталарында. Аспанымыз ашық болып, еліміз аман болып, осындай той тойлай берсін. Мұхаммед, Нұрмұхаммед, бақытты болыңдар екеулерің. Сендердің бақыттарыңды біз тілейміз. Жыламай еркелеп, мамаларына еркелеп жүріңдер. Әрқашанда құдағи, бәрі сыйлы болып, құдалармен бірге тату болып, әрқашанда бәрі де жақсы болсын. Берік, Сұлушаш құдадар, сіздерді мереке тойымен құттықтаймын. Сіздерді құттықтаймын мереке тойыңыздармен. Содан кейін жаңа баспана бақытты болсын, шаңырақтары биік болсын. Енді Сұлушаш құдағи, сіз енді екі қолыңызды ыстық суға малып отырасыз енді. Соған не боламын. Иә, бәріңізге жақсылық, бақыт тілеймін. Сол. Құрметті жамағат, біріншіден бәріңізді осы мынандай ғимаратта болып жатқан тоймен, кешегі халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймын біріншіден. Берік құда, Сұлушаш құдағи, бір мезгіл бізге де қарап қойыңыздар. Мен күтемін, асықпаймын. Берік құда, Сұлушаш құдағи, тойларыңыз құтты болсын. Үйлеріңізден той кетпесін, қуаныш кетпесін, аспандарыңыз ашық, дендеріңіз сау болсын. Мынандай дастархан сіздерде күнде жайыла берсін үйлеріңізде. Біз де қуанып жатырмыз. Жаңа құда құдағилар, төрден алған орындарыңыз құтты болсын. Біз ана ескіргенге қуанып жатырмыз, құдалар көбейіп жатыр деп. Алла жазса, сіздер де ескіріңіздер, жаңа құдалар келе берсін. Серік құда, Сержан құда, Болат құда. Және міне тойдың иелері, сіздерге де осы тілек. Жаңа құда үйлеріңізге келе берсін, біз ескіре берейік. Мынандай коллективіміз, біздің ұжымымыз өте көп болсын, мол болсын. Тойдан шаршақ, тойдан шаршайық. Шаршасақ. Балалар, жаным Нұрмағамбет, және келініміз енді біздің қызымыз Ақжан. Сіздерге ұзақ өмір, бақыт тілеймін. Ата-аналарының ең ардақты да сүйкімді ұл қыздары болыңдар. Келесі тойымыз бізде шілдехана тойды осы жерде жиналайық. Ал мынау той, құрметті қалайық тойға жиналған. Бүгін мынау Сарыарқаның төрінде Берік құда мен Сұлушаш құдағидың көзімен ағындай болған Нұрмұхамбет отау құрып жатыр. Бәрі қайырлы құтты болсын. Мынау екі жас бақытты болсын. Екі жаққа бірдей қуанышын көрсете берсін. Алқым қалды ма? Балалар бақытты болсын. 9 ай 9 күннен кейін немере сүйгізсін. Артынан еретіндері көп болсын. Той той құласа берсін. Ал, құрметті қауым, ассалаумағалейкум. Берік, Сұлушаш, көп рахмет. Біз Павлодардан келдік. Сізге, иә, сіз қаныңыз Павлодарда. Рахмет. Енді бүгін үлкен той, Нұрмұхамед, Ақжан, сізге махаббат тілеймін. Аман болыңдар. Сондай бүгін сізге, сіз мамам, папам, сізге той істеп жатыр. Сонымен сіздер бақытты болыңдар. Барымызге денсаулық тілеймін. Сондай шаңырақта, үлкен шаңырақта биік болсын, дастархан мол болсын. Солай ойнап күліп кездесе берейік. Амин. Ассалаумағалейкум, жамағат. Мынау төрде отырған жаңа құдалар, мынау жолдарыңыз әрдайым ашық болсын. Келген төрлеріңіз қайырлы құтты болсын. Мынау құда құдағи тойларыңыз қайырлы құтты болсын. Балаларыңыз бақытты болсын. Сіздерге тек қана қыз қуанышын әкелсін. Осы тойда тек қана жақсылық болып, әрдайым осылай тойлардан тойларға жүре берейік. Екі жасқа тілейтінім, өмір жастары ұзақ болып, денсаулықтары мол болсын. Шаңырақтары биік, босағалары берік болсын. Үйлерінен жан кетпей, бала шағаның айғайынан Алла әкетпесін, Алла соған нәсіп етсін. Қайырлы құтты болсын. Бәрекелді, тамаша. Мінекей, байқағандарыңыздай құда-құдағилардың қауымынан тек қана жігіттер қауымы сөйледі. Бір шапалақ ұрайықшы. Қошемет білдіріп қояйық, иә. Расымен де, көп-көп рахмет. Ендеше, бүгін қуаныштан бір естелікке фотоға түсіп алайық. Келіңіздер, жақын тұра қалыңыздар. Тойдан фото на память.